Üçüncü, İslam dininin başka dinlerden ерекшелігі, құрметті жамағат, İslam dini адамның фитратына сай келген дин бұл. Фитрат деген не? Фитрат деген адамның болмысы, адамның табиғаты, е? Міне адам. Осы адамның болмысымыз бар біздің. İslam dini осы біздің болмысымызға сай келген. Мысалға Алла Тағала бір нәрседен қайтарған болса, біздің табиғатымызда оны я дұрыс емес қой деп мойындайсыз. Мысалға аты өшкір арақты айтатын болсақ, дінді араластырмағанның өзінде сол арақты қалай ойлайсың деп сұрасаңыз, адамдар не деп жауап береді? Дұрыс емес қой деп айтады, иә? Өткен арақ ішкен адам адам өлтіріп жатыр. Арақ ішкен адам ата-анасын жылатып жатыр. Арақ ішкен адам әйелімен айырылысып жатыр. Арақ ішкен адам көршісімен төбелесіп жатыр. Арақ ішкен адам жұмысынан қуылып жатыр. Яғни арақ ішкен адам тек қана минусқа кетіп жатыр. Дінді араластырмағанның өзінде адамның фитраты оны жоққа шығарады. Е, арақ ішкен дұрыс емес деп айтасыз. Міне Алла Тағала соны бізге Құран Кәрімде бекітіп берді. Иннамал хамр вал майсир вал азлам вал ансаб рис мин амали шайтан фаштанибуху лаалакум туфлихун. Расында маскүнемдікке алып баратын әрбір ішімдік, мынау сиқыр, балгерлер, біліп қойыңдар, бұл шайтанның амалынан оған жақындамаңдар, мүмкін құтыларсыңдар деген Құранда аят түсті. Ашық аятты көріп тұрмыз, демек арақты Алла Тағала бізге харам қып берді. Біздің табиғатымыз оны қабылдамайды, сол қабылдамайтықан нәрсен Алла Тағала мүлдем нүктесін қойып берді. Арақты ішпендер деді. Енді адамның фитратымен қарайтын болсақ, мысалға, арақты егер Алла Тағала бізге ішіңдер деп айтқанында мүмкін біз айтар едік, е, осы бәрі дұрыс болып келгенде, бірақ осы неге арақты ішіңдер деп айтқан бізге деп біздің табиғатымыз соны қабылдамайды деді жігіттер. Оны мойындау керек. Шын, сіздің табиғатыңыз қабылдамайды. Е, Алла Тағала осы неге осыны бізге бұйырған, соны ішіңдер арақ деп. Алла Тағала бізге бір нәрсені бұйырды, не деп айтты? Намаз оқы деп айтты. Қарасақ адамның табиғаты қабылдайды. Намаз тазалық екен. Тәнін тазалайды екенсің, жаныңды тазалайды екенсің, жүрегіңді тазалайды екенсің. Қазір намаз оқып шығып өтірік сөйлемейсің сен. Намаз оқып шығып біреумен төбелеспейсің. Иә? Өйткені намаз сізді есіңізге салады. Е, сен қазір ғана намаз оқыдың. Ал намаз оқып тұрсаң осындайға барасың ба енді? Деп сіз қоя саласыз. Сол намаз қарасаңыз сіздің отбасыңызға берекет болып тұр. Намаз тек қана сізді плюс қалып бара жатыр. Көзіңіз жетті, сол намазды қазір 5 мезгіл емес, әуелдегі Алланың 50 мезгіл намазын оқуға біз дайынбыз. Өйткені намаздың соншалықты біз қасиетін көріп отырмыз, бізге ол нәрсе қиын емес, Алланың жәрдемімен біз оны Аллаға шүкір оны игеріп оқып жатырмыз. Е? Мен Алла субхана ва тағала демек ислам дінін адамның несіне сай жіберген екен? Алла адамның фитратына сай жіберген. Фитрат деген не? Адамның табиғаты. Мысалға айтатын болсақ, кейбір қауымдарда еркек пен еркек үйленсін деген сонда не қабылданды. Олардың айтуы бойынша ол демократия екен. Қыз бен қыз үйленсін деді. Айгүл мен Жанар үйленіп жатыр. Сәбит пен Марат үйленіп жатыр. Фитрат қабылдай ма, қабылдамай ма? Ау? Қой, тойына барып, той анамды беріп қайтайын барып, екі жасқа бақыт тілеп қайтайын деп барасың, бармайсың ба? Жеркенесің ғой есіткеннен, да? Аулақ тұрсын. Не деген масқара ол? Сіздің табиғатыңыз қабылдамайды. Ол намаз оқисың ба, оқымайтын кез келген адамға осыны айтсаңыз қазір, не деп айтады? Е, беті құрсын дейді, не нәрсе ол дейді. Немесе кейбір қауымдарда әйел адам бір мезетте заңды түрде бірнеше еркекке тұрмысқа шыға алады. Адамның фитрат қабылдай ма соны? Әйеліңе звондасаң, қайда жүрсің десе, екінші байыма барып келе жатқам десе. Не деп айтасыз? Қабылдай ма табиғат? Қабылдамайды ондай нәрсені. Өйткені хайуан екеш хайуан жануардың өзі, е? Мысалға бір тауық бірнеше қоразбен жүрген көргенсіз ба? Ондай жоқ. Бірақ бір атештің бірнеше тауығы болады. Ол белгілі. Иә? Мысалға тауығың көршінің қоразына барып келсе, а, оңбаған дейсің. Қайда қаңғырып жүрсің дейсің. Ал қоразың бірнеше тауықты алдына салып, е, бәрекелді, біздің қораз еркек ол дейсің.
Өткені адам фитраты осы нәрсені қабылдап тұр. Міне сол себепті Алла Тағала Құран Кәрімде егер әділдік қаласында шамаларың келсе бірнеше әйел алып ұрпақтарыңды көбейтіндер деген мағынада Құранда осындай сөздер бар. Бұл адамның фитраты. Әйел адам Құдай сақтасын күйеуінің көзіне шөп сала алған болып есептелінеді, бірақ күйеуі екінші әйел алған кезде шөп салды деп айтылмайды. Иә? Өйткені оның мамандарын айтып бойынша былайтан кезде ол өзінің бактарын босатып қайтты әшейін дейді. Полный бакпен барды да пустой болып қайтты. Ешнәрсе әйеліне шөп салу ондай болған жоқ. Ал әйелі опасыздыққа баратын болса, яғни күйеуінің ұрпағын көбейтетін жатырын ол ластап қайтты дейді. Ол айтылады шариғат бойынша күйеуінің көзіне шөп салды деп айтылады. Жарайды, ол темаға кіргім келіп тұрған жоқ. Айтқым келіп тұрған жері исламның фитратына сай дінде келе жатырмыз. Жаңа айттық, еркек пен еркек үйлену қабылданбайды, қыз пен қыз қабылданбайды, немесе әйел адам бірнеше байға шығу қабылданбайды. Міне шариғатта демек сол нәрсені де харам қылып қойған. Демек ол дұрыс емес деп нүктесін қойып берген. Біздің ислам діні адамның несіне сай келген? Фитрат. Фитрат дегеніміз не екен? Фитрат деген бұл адамның табиғаты. Бұл жайында Рум сүресінің 30-шы аятында Алла субхана тағала былай дейді: "Аузу биллахи мисталь ражим. Фитрат Аллахи ллати фатара ан-наса алейха." Алла тағала айтады, мынау Алланың дінін адамдардың болмысына, фитратына сай қылып жібергенмін дейді. Мысалы, қазір біз намаз оқитын болсақ, біздің дене бітіміміз намаз оқуға икем ба, икемсіз ба? Икемді ғой. Егер сол жылқыларға ақыл парасат берілсе, оларға да намаз оқы десе, олар мүмкін шағымданады деді. Біздің денеміз келмейді ғой намаз оқуға. Қалай адамдар секілді біз сәждеге жығыламыз? Қалай біз қиямда тұрамыз? Өткен біздің жаратылысымыз мүлдем басқаша. Деп сол бишара жылқылар, сиырлар өмір бойы шағымданумен өтетін еді. Ал қарасақ, оларға ақыл парасат берілмеген екен. Адам баласына Алла Тағала ақыл парасат берген. Ақылымызбен қарасақ, біздің дене бітіміз намаз оқуға икемді екен. Біздің денеміз ораза ұстауға икемді екен. Біздің денеміз аяғымызбен барып қажылық жасауға икемді екен. Егер сол жамамыз келмесе, біз айтарыз: "Ей, мен қалай жасайын ол нәрсені?" Мынау Алланың қалауымен сол Умра қажылық сапарымызда сол Кағбаны айналып жамағатпен жүрсек, адамдардың арасында бір төменде бір адамның басы көрініп, адам өте көп ана жерде. Жақында бара жатырып қарасам, бір адам, мұсылман бауырымыз, мына екі аяғы мына тізесінен жоғары жоқ, екі аяғы. Өзі ана бір ағаш төрт дөңгелегі бар, ненің үстінде отырып алған, қолында бір нәрсені киіп алған, жерде былай жылдамдырақ қозғалып алады да сөйтіп Кағбаға қолын көтеріп қойып тауап жасап жүр. Жаңа кісі ше. Сөйтіп айтқым келген жері, сол күні сол құлшылық мәрі бітіп, сол қонақ үйге барып түнде жуынып демалып жатқан кезде аяғыма қарап отырып көзіме жас келді. Айтып жатырмын аяғыма: "Е, аяғым, саған рахмет. Ешкімге салмақ салмай, ешкімге жалынбай сен мені көтеріп келдің ғой осы жерге. Саған рахмет, сен аман бол" деп аяғыма рахмет айтып отырмын. Өйткені құрметті жамағат, мынау аяқ, қол аяқ, мынау дене бұл бізге емес. Бұл Алланың бізге осы өмірдегі өлшеп берген уақытша аманаты. Уақыт сағат келген кезде мынау аманатты біз топыраққа қайтарамыз. Сол ішіндегі жан, рух сол біз. Мынау кейде үлкен қариялардан естіп қаламыз: "Енді адам қартайса да көңілім жас қой" деп сөз бар сондай. Иә? Сол көңілім жас деп айтқаны сол жаны, жан қартаймайды ешқашан. Алла Тағала адамның жанын, періштелердің жанын, жындардың жанын Алла мәңгіге жаратқан. Адамның рухы ол не істемейді? Ол қартаймайды. Дене қартаяды бірақ. Дене уақыт сағат келген кезде жан шығып кетеді, денені апарып топыраққа көмеді. Мынау кейде мынандай мәселелер бар. Бір адамның көзі ашық қалып кетіп қайтыс болса, кейбір адамдар оны андай жаман өлімге теңейтіндер бар екен. "Е, ана бишара" дейді, "көзі ашылып өліп қапты" дейді. Бауырлар, ашық айтамыз, біздің ислам дінінде біреу көзі ашылып қайтыс болса ол жаман өлім, көзін жұмып қайтыс болса жақсы өлім деген қағида жоқ.
Onu ғұламалар былай деп жауап берген. Адам мына өмірде 80 жыл өмір сүрді ма, 90 жыл өмір сүрді ма, жан мен тән екеуі дос болып қалды дейді. Кейін жанды қысып-қысып жоғарыдан шығарған кезде мынау тән жанды қимастан шығарып салады жоғары қарай. Өткені періштелер жанды аспанға көтеріп кетеді. Сөзі тән енді 80 жыл бірге жүрді ғой екеуі. Тән сон қимаған күйі қараған күйі қалып кетеді көзі шет қат қалады дейді. Е? Сол үшін бауырлар айтарымыз, бұл ислам діні міне фитратқа сай келді. Осы дене бітіміз Алла уақытша бізге аманат қып берді. Сол табиғатымызда болмысымыз Алланың тиім саланғандарын тиылуға мүмкіншілік барып жаратып берген. Алла бірдеңені бізге бұйырған болса, оны жасауға да, орындауға да икемді қып берген. Яғни икемді орындауға мүмкіншілігіңіз бар. Иншалла осындай мәселе бар екен. Бұл нешінші сезім? Үшінші сезім. Марва компаниясы. Бізбен бірге болыңыздар. Қажыларға жасалған қызмет біз үшін мәртебелі құрмет.